Заңсыз есірткі қылмысы былтырғымен салыстырғанда 26% төмендеген. Дегенмен есірткі сату, өсіру қылмыстары артып барады. Мәселе облыстық прокуратураның үлестіру кеңесінде талқыланған. Есірткі қылмысының 4-3 бөлігі облыс орталығында Мәртөк пен Мұғалжар аудандарында тіркелген. 9 ай қорытындысымен есірткі құқық бұзушылықтары бойынша криминалдық жағдай 26% төмендегені байқалса, аталған қылмыстардың 3-4 бөлігі облыс орталығында тіркелген, оның салмақ үлесі 67% құрайды. Қылмыстардың басым бөлігі жаңа айтылғандай облысымызда Ақтөбе қаласында және Мартөк ауданы мен Мұғалжар ауданында тіркелген. Прокурорлардың сөзінше, қазір ғаламторда қоғамдық орындардағы ғимараттардың қабырғаларына граффити мен жазу арқылы есірткі саудасын үгіттеушілер көбейген. Бүгінге дейін 340 сайт анықталып бұғатталған. Прокуратура қызметкерлері олардың дені шетелдік сайттар дейді. Осы тұста прокурорлар тұрғындар мен қоғамдық белсенділерді қылмысты анықтауға қолдау білдірсе деген тілектерін білдірді. Ал көлеңкелі экономика бойынша биыл қозғалған істер саны азайған. Соңғы 9 айда 2 құқық бұзушылық тіркеліпті. Салық төлеуден жалтаруға қатысты 4 терек анықталды. Әйтсе де прокурорлар бір күндік фирмалардың мәселелері қазір өзекті дейді. Олар не бәрі 4-5 ай ғана жұмыс жасайды, дені шетелден. Эти фирмы однодневки существовали в течение. Ресейдің екі азаматы көші-қон заңнамасын бұзып, бизнес иммигрант визасын алмаған, өздеріне 5 компанияны заңсыз тіркеген және солар арқылы 1,5 миллиард теңге қолма-қол ақша аударып алған. Барлық компаниялардың келісім шарт міндеттемелерін нақты орындауға мүмкіндіктері, активтері, мүліктері, материалдық еңбек ресурстары жоқ. Аталған дерек бойынша облыстық прокуратура былтыр сотқа дейінгі тергеуді бастады. Ресейлік фирмалардың иелері мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасымен бөлінген ақшаны қымқырған, құрылыс саласы бойынша қызмет көрсетпек болыпты. Әсел Салимова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.